Бүгін бүгінгі тақырымызда 7-ші сынып атамұра оқулығы бойынша информатика пәнінен 1-2 тақырыпқа талдау жасаймыз. Тақырып ақпаратты бір өлшем бірлігінен басқа өлшем бірліктеріне ауыстыру. Яғни бұл жерде берілген тақырыпта не үйренеміз? Ақпаратты бір өлшем бірлігінен басқа өлшем бірліктеріне ауыстыру жолдарын және ақпараттың өлшем бірліктері деген ұғымды өтетін боламыз. Ақпаратты бір өлшем бірлігінен басқа өлшем бірліктеріне ауыстыру үшін бірнеше мысал келтіреміз дейді. Анықтаңдар дейді, мынандай тапсырма берілген. Ақпарат сөзінің ақпараттық өлшемін бит бірлігімен анықтаймыз. Егер бір символ бір байтқа тең болса, онда берілген сөздің өлшемі қанша байтқа тең болады. Яғни бір символ бір байтқа тең. Мысалы, ақпарат деген сөз болса, осы сөздің а әрпі ол бір символы, яғни олай болса, бұл 1 байтқа тең. Егер ақ деген болса, бұл 2 символ, яғни А және Қ 2 символ. Сәйкесінше, біреуі 1 байтқа тең болса, екеуі 2 байтқа тең дегенде. Яғни, осы ақпарат сөзінде қанша символ бар, сонша бізде байт бар дегенді білдіреді. Яғни, 7 символдан тұра ма, 6 ақпарат сөзі. Олай болса, бізде бұл сөзде 7 байтқа тең деп айтамыз. Жалпы, ақпарат сөзінің ақпараттық өлшемін бит бірлігімен анықтаймыз деп жазған, бірақ бір символ бір байтқа тең. Сондықтан осы бойынша есептейміз, яғни ақпарат сөзі 7 әріптен тұрады. 7 әріп дегеніміз бұл 7 символ. Сәйкесінше, әр символ бір байтқа тең болса, 7 символымыз 7 байтқа тең болады. Келесі, есте сақтаңыздар дейді. Егер ақпарат өлшемін үлкен бірліктен кіші бірлікке, яғни байттан битке ауыстыратын болсақ, онда көбейту амалын қолдану керек. Байттардың санын 8-ге көбейтеміз. Мысалы, сізде 8 байт деп тұр, бізде 8 байт деп жаңа 7 байт деп таптық, сол сияқты мен 8 байт болатын болса, онда оны 8-ге көбейтеміз, 64 бит сәйкесінше. Яғни үлкен өлшем бірлік 8 байт. Осыдан кіші өлшем бірлікке ауыстыру үшін көбейтеміз. Егер де 4 байт ақпаратыңыз болса, ол 32 битке тең. Неге? Өйткені 4 байтты 8-ге көбейтеміз. Жалпы, өткен тақырып бойынша 1 байтымыз 8 биттен тұрады. Сондықтан 8-ге көбейтеміз. Ол ешқандай бір жақтан келген жоқ. Кәдімгі өзіміздің білетін мағлұмат, соны қолдану арқылы жасаймыз. 30 байт ақпаратыңыз болса, битке алмастыру керек болса, яғни байт үлкен өлшем бірлік, бит кіші өлшем бірлік. Олай болса көбейтеміз. Ал 1 байтта 8 бит бар, сондықтан 30-ды 8-ге көбейтесіз де 240 бит ақпарат бар деп айтасыз. Яғни керісінше болса, биттен байтқа ауыстыру үшін, яғни жаңа алдыңғы мысалда мен түсіндірдім, ақпараттың өлшем бірлігі үлкен болса, кіші бірлікке ауыстыратын болсақ, онда біз көбейтеміз. Ал қазір жағдайда керісінше болады, яғни үлкен өлшем бірлікке кіші өлшем бірліктен алмастырамыз. Біздің кіші өлшем бірлігіміз бит, ал үлкен өлшем бірлігіміз байт. Сондықтан, егер де 32 бит ақпаратымыз болса, және оны байтқа алмастыру керек болса, ол жағдайда бөлеміз. Яғни бөлу амалын қолданамыз. Бұл жерде 8-ді қолданып тұрған себебіміз бізде 1 байтта 8 бит бар, түсінікті ғой, сондықтан 8 деген сан содан келді. Олай болса, 32 бит ақпаратыңыз болса, 8-ге бөлесіз, онда 4 байт ақпаратыңыз бар. Тура сол сияқты 64 бит ақпаратыңыз бар, оны 8-ге бөлесіз, және сізде 8 байт ақпарат бар. Түсінікті деп ойлаймын, енді төменде берілген, сәл төменде сурет берілген. Бұл кестеде бізде не берілген? Яғни биттен байтқа, байттан килобайтқа, килобайттан мегабайтқа алмастыру жолдары. 1 байтта 8 бит бар. Ал бірақ 1 килобайтта 1024 байт бар. Тура сол сияқты 1 мегабайтта 1024 килобайт бар. 1 гигабайтта 1024 мегабайт бар. Және 1 терабайтта 1024 гигабайт бар. Қысқаша кесте келтірілген және яғни кіші өлшем бірліктен үлкен өлшем бірлікке керісінше сызықтарымен төменге қараңыздар, стрелка я бағыттауыш бізде сол жаққа қарап тұр, яғни үлкен өлшем бірліктен кіші өлшем бірлікке алмастыру жолы. Жоғарыға қарайтын болсақ, кішіден үлкенге алмасқан кезде барлық жерде бөлген, міне 8-ге бөліп тұр, 1024-ке бөліп тұр, тағы да 1024-ке бөліп тұр.
Ол кезде біз кіші өлшем бірліктен үлкен өлшем бірлікті анықтап жатырмыз. Ал енді төмендегі бағыттаушқа қарасақ, осы бағыттауыш арқылы жүретін болсақ, онда үлкен өлшем бірліктен кіші өлшем бірлікке жүреміз. Үлкен өлшем бірліктен кіші өлшем бірлікке өткен кезде көбейтеміз. Яғни мына жерде 1024-ке көбейтіп тұрмыз. Және килобайтты байтқа ауыстырғанда да көбейтіп тұрмыз 1024-ке. Ал байттан битке алмастырғанда көбейтеміз 8-ге. Неге? Өйткені бізде 1 байтымызда 8 бит бар. Яғни бұл ақпаратты 1 өлшем бірліктен басқа 1 өлшем бірлікке ауыстыру кестесі болып табылады. Және осыны мұқият естеріңізде сақтаңыздар. Әр уақытта ақпараттың көлемін анықтау керек болған кезде, немесе басқа 1 өлшем бірліктен басқа өлшем бірлікке алмастыру керек болған кезде осыны қолданасыздар. Олай болса, егер де бұғанға дейін айтқан барлығы түсінікті болса, мысалдарды бірге орындап көрейік, қараңыздар. Көлденеңнен 1200 түрлі түсті нүктеден, тігінен 600 нүктеден құралған суретті сақтау үшін талап ететін ақпараттың көлемін есептеңдер. Яғни 1200 түрлі түсті нүктеден тұрады, тігінен 600 нүкте, яғни осындай сурет берілген. Сол суреттегі ақпаратты жаңағы ақпарат сақтау үшін соның көлемін алдымен анықтауымыз керек. Яғни не істейміз? Әрбір түрлі түсті нүкте бір байтпен кодталады. Яғни 256 түстердің бір емделеді. Бұл жерде қалай болады? Қараңыздар, бұл жерде 1200 түрлі түсті дедіке, және тігінен 600 дедік. Олай болса, 1200-ді 600-ге көбейтіп аламыз, бізде 720 мың нүкте болады. Яғни әр бір түрлі түсті нүкте бір байтпен есептелсе, яғни осы 720 мың нүкте дедік қой, соның бір нүктесі бір байтпен есептелетін болса, онда 720 мың нүктеміз 720 мың байтқа тең болады екен. Яғни байт болып тұр ақпарат, енді осыны килобайтқа айналдыру керек болса, жаңа ғана айттық, үлкен өлшем бірліктен кіші өлшем бірлікке өтетін болсақ, онда біз бөлеміз. Яғни 1 килобайтымызда 1024 байт бар. Сондықтан берілген 720 мың байтымызды 1024-ке бөлеміз. Сәйкесінше ақпараттың көлемі 703 мың 3,125 килобайтқа тең екен. Яғни осындай көлемдегі суретті сақтау үшін бізге 703,125 килобайт қажет болады. Яғни сонша орын қажет. Бұл бірінші мысал. Енді екінші мысалға өтейік. Бұл жерде 200 беттен, бір беті 60 жолдан және бір жолда 80 символдан тұратын кітапты қанша килобайт ақпарат бар дейді. Тапсырманы орындау үшін алдымен бір бетте қанша символ бар екенін анықтаймыз. Яғни 200 беттен тұрады жалпы, бір беті 60 жолдан және 80 символдан тұратын болса, 60-ды 80-ге көбейтеміз. Яғни біздің бір бетімізде 4800 символ бар. Ал енді кітаптың жалпы сыйымдылығын анықтайтын болсақ, онда 200 беттен тұрады деп айттық қой, олай болса осы 200-ді көбейтеміз 4800-ге. Сонда бізде жалпы кітаптың ішіндегі ақпарат 960 мың символ болып тұр. 960 мың символдың бір символы бір байтқа тең болатын болса, яғни осы 960 мың символымыз 960 мың байтқа тең болады. Болды, біз байтты тауып алдық, енді осыны килобайтқа айналдырамыз. Килобайтқа айналдыру үшін жаңағыдай қайталап айтамын, 1 килобайтта 1024 байт бар. Сондықтан мынау шыққан санды, яғни 960 мыңды бөлеміз 1024-ке. Үлкен өлшем бірліктен кіші өлшем бірлікке алмастырған кезде бөлу амалы қолданылады. Оғанға дейін қайталап айтқан болатын, қазір қайталап жатырмын. Олай болса, біздің осындай құжатты 973,5 килобайт орын қажет етеді деген сақтау. Яғни берілген кітапты сақтау үшін біздің компьютерімізде немесе флешкамызда 973,5 килобайт орын болу қажет. Яғни кітапта 973,5 килобайт ақпарат бар екендігін анықтадық. Жалпы бүгінгі сабақ өте оңай. Тек мысалдарды талдаумен өтті, сондықтан бұл тақырыпты тез ұғасыздар деп ойлаймын. Бұл ақпарат тақырыбына жатады. Және келесі видеода мен сіздерге
осы тақырыптың тапсырмаларын көрсететін боламын. Тапсырмалар неден тұрады? Білу және түсіну деңгейінен қолдану деңгейі, яғни жаңа амалдарды орындау, талдау деңгейі және жинақтау деңгейі мен бағалау деңгейі. Осы берілген тапсырмаларды орындайтын боламыз. Жалпы білу және түсіну деңгейі деген түсінікті деп ойлаймын. Бұл жерде 5 сұрақ берілген. Әр сұраққа жауаптар бересіңдер. Яғни толыққанды жауаптарды жазу қажет болады. Берілген тапсырмаларды орындау жолдарын көрсететін болсам, білу және түсіну деңгейі бойынша мен ауызша ақпарат бере аламын. Бұл жерде ақпаратты үлкен бірліктен кіші бірлікке, яғни байттан битке ауыстыру процесі қалай орындалады, мысалмен түсіндіріңіздер дейді. Егер де бізде ақпарат болатын болса, бір байттан тұратын, оны битке ауыстыру керек болса, бір байттың ішінде қанша бит бар екенін бірінші анықтаймыз. Сәйкесінше, бір байтта 8 бит бар, ал егер де біздің ақпаратымыз бір байттан тұратын болса, онда бұл жерде біз ережені қолданамыз. Бұғанға дейін бізде ереже берілген, мұқият қарасаңыздар, мұны қараңыздар. Егер ақпарат өлшемін үлкен бірліктен кіші бөлшікке, кіші бірлікке ауыстырсақ дейді, онда көбейту амалын қолданамыз. Осы амалды қолдану арқылы біз берілген байтымызды биттің санына көбейтеміз. Ол бізде 8 бит болып табылады. Және керісінше тағы да бір есте сақтайтын нәрсе, биттен басқа байтқа ауыстыру, яғни кіші өлшем бірліктен үлкен өлшем бірлікке алмастыру, бұл кезде бізде бөлу амалын қолданады. Сондықтан бұл жерде бірден екінші сұраққа жауаптар беруге болады. Ақпаратты кіші бірліктен үлкен бірлікке, яғни байттан битке ауыстыру процесі қара орындалады. Бұл жерде мына жақшаның ішінде кітапта қате жазып кеткен. Өйткені байттан битке емес, кіші бірлігіміз бит, біздің биттен байтқа ауыстырады. Яғни ақпаратты кіші бірліктен үлкен бірлікке алмастыру. Бізде 8 бит болатын болса, бір байтта. Олай болса берілген ереже бойынша бөлетін боламыз. Мысалға, сіздерде 8 бит ақпарат болатын болса, оны байтқа алмастыру керек. Олай болса 8-ді 8-ге бөлесіздер, бір байт ақпарат шығады. Сіздерде 200 бит ақпарат болатын болса, байтқа алмастыру керек. Осы 200-ді 8-ге бөлесіздер, сәйкесінше шыққан санымыз байт болып табылады. Түсінікті деп ойлаймын. Өздеріңіз дәптерде жазып, орындап көрсеңіздер болады. Келесі үшінші сұрақ: компьютер сөзінің ақпараттық өлшемін бит бойынша анықтаңдар деді. Егер де бізде компьютер сөзінде әр символымыз бір байтқа тең болатын болса, яғни былайша айтқанда, бізде мынау қанша символдан тұрады, сол символдың саны байт болып табылады. Яғни 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Яғни бізде 9 әріп болса, сәйкесінше бізде 9 байт ақпарат бар. Бірақ компьютер сөзінің ақпаратқа үшін бит бойынша анықтаңдар дейді. Және де қараңыздар, бізде байтпен берілген үлкен ақпар, үлкен көлемді, өлшем бірлік және кіші өлшем бірлікке ауыстырып жатырмыз. Ереже бар, есімізге түсіреміз. Егер үлкен өлшем бірлікпен кіші өлшем бірлікке алмастыратын болса, онда бізде бұл жерде көбейту амалы орындалады. Сондықтан бізде 9 бит берілген, сол 9 байт ақпарат берілген. Егер де 1 байт болатын болса, бір символымыз, түсінікті. Сол 9-ды біз 8-ге көбейтеміз. 8-ге көбейткен кезде алатын нәтижеміз бізде бит бойынша анықталған, яғни компьютер деген сөздің ақпараттық өлшемі болып табылады. Егер көбейту тестесін еске түсіретін болсақ, онда бізде компьютер сөзіне 9-дан тұрады дедік, 9 символдан ол 9 байт бізде, 9-ды 8-ге көбейтеміз, яғни 72 бит болады. Сондықтан үшінші сұрақтың жауабы компьютер сөзінің ақпараттық өлшемінің бит бойынша анықталуы, ол 72 биттен тұратын білдіреді. Енді төртінші сұраққа тоқталайық. Бұл жерде 1 гигабайтта қанша мегабайт бар дейді. Бұл жерде сәл есептеулер жүргізу керек болады. Мен сіздерге Word-ты қолдану арқылы бұны жазып көрсетейін. Яғни менде 1 гигабайтта қанша мегабайт бар деп тұр. Оны орындау үшін не істейміз? 1 гигабайтымыз біздің. Так. 1 гигабайт
Бізде тең болады 1024 мегабайтқа. Так, 1 гигабайтта қанша мегабайт бар? Я 1024 мегабайт бар. Міне осылай жазып қойсаңыздар болады. Ақпарат өлшем бірліктерін басқа өлшем бірлікке ауыстыру кескінін түсіндіріңдер дейді. Так, ақпаратты бір өлшем бірліктен басқа өлшем бірлікке ауыстыру кескінін түсіндіріңдер. Бұл біздің кітабымызда берілген кескін бойынша жалпы егер де үлкен көлемді ақпарат көлемін кішіге алмастыру керек болса көбейту қолданамыз. Ал егер де үлкен көлемді ақпарат, яғни мысалға гигабайттан битке алмастыру керек болса, бірінші гигабайттан мегабайтқа алмастырамыз, мегабайттан килобайтқа айналдырамыз, килобайттан байтқа айналдырамыз және байттан битке айналдырамыз. Бұл жерде егер де үлкеннен кішіге алмастыратын болсақ, сәйкесінше көбейту амалдары орындалады ортасында. Ал егер де ақпараттың өлшем бірлігі, яғни кіші өлшем бірліктен үлкен өлшем бірлікке алмастыратын болсақ, онда бөлу амалын қолданамыз. Яғни битті гигабайтқа алмастыру керек болса, бірінші битті байтқа алмастырамыз, байтты килобайтқа алмастырамыз, килобайтты мегабайтқа және гигабайтқа алмастырамыз. Осы ережені сақтау арқылы жасайсыздар. Басты түсінетін нәрсе, есте сақтап алатын нәрсе, үлкеннен кішіге ауыстырған кезде, яғни үлкен өлшем бірліктен кіші өлшем бірлікке ауыстыру кезінде көбейту амалын қолданамыз, ал керісінше кіші бірліктен үлкен бірлікке ауыстырған кезде ол кезде біз бөлеміз. Сәйкесінше осылай орындасақ бірден тез түсінуге болады. Жалпы білу және түсіну деңгейі бойынша түсіндірдім, барлығы түсінікті деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса комментарияға қалдырып кетіңіздер. Қолдану деңгейіне өтейік. Қолдану деңгейінде міне берілген ақпараттың өлшем бірлігін басқа өлшем бірлікке ауыстыру арқылы ящиктарды толтырыңдар дейді. Бұл кестені мен Word-та ашып орындаймын. Міне осы жерде барлығы түсінікті болады деп ойлаймын. Мысалға қараңыздар, бізде бір байт берілген және битке алмастыру керек. Осы жерде қараңыздар, бір байтымыз біздің үлкен битке қарағанда солай ғой. Сондықтан не істейміз? Бұл жерде үлкен байттан, яғни үлкен өлшем бірліктен кіші өлшем бірлікке алмастыру қолданылып тұр. Сәйкесінше оқулығымыздағы ережеге сай, қараңыздар, тағы қайталап көрсетем. Үлкен бірліктен кіші бірлікке ауыстырсақ дейді, көбейту амалын қолданасыздар дейді. Сондықтан мына жерде бір байтта қанша бит бар, соған көбейтеміз. Яғни бірді 8-ге көбейтеміз, сонда бізде 8 бит болады. Түсінікті, иә? Бұл жерде көбейту амалын қолданып, неге? Өйткені үлкен байт, үлкен өлшем бірліктен кіші өлшем бірлікке өтіп жатырмыз. Ал ол жерде бізде ереже бойынша көбейтуді қолданамыз деп айтылған болатын. Әрі қарай, бізде 128 байт бар. 128, бит бар. Және екінші жолға назар аударыңыздар. Және оны байтқа аудар дейді. Байт үлкен ба, бит үлкен ба? Әрине бізде байт үлкен. Значит, біз кішіні үлкенге алмастырып жатырмыз. Сондықтан 128-ді біз бөлеміз 8-ге. Сәйкесінше сонша байт бізде бар болады. Түсінікті ғой, иә? Сәйкесінше бұл жерде бізде 128-ді 8-ге бөлетін болсақ 16 болады. Яғни 16 байт бар. Енді қараңыздар, 1 килобайт бар. Және сонымен қатар битке алмастыру керек. Килобайтымыз біздің үлкен, бірақ килобайтты бірден битке алмастыра алмаймыз, сондықтан бұл жерде қандай амалдарды орындаймыз. Яғни бірінші килобайттан байтқа айналдырып аламыз. 1 килобайтымыз біздің 1024 байтқа тең. Және 1 байтымыз 8 битке тең. Міне осы ережені сақтау арқылы алмастырамыз. Олай болса қараңыздар. Бірінші не істейміз? Бізде жаңаға айтып өткендей 1024 байт бар. Және біз оны алмастырамыз битке. Үлкеннен кішіге алмастыру кезінде ережеміз бар. Көбейтетін едік. Яғни олай болса 1-ді 1 килобайт қойып қана. 1024-ке көбейтетін болсақ бізде 1024 алдымен байтты тауып алдық. Түсінікті ғой. Өйткені бит ең кіші өлшем бірлік, одан кейін байт, одан кейін килобайт. Солай ретімен өтеміз. Енді 1024. Ал енді бұл байт. Түсінікті, иә, байт. Сондықтан бұны әрі қарай біз неге алмастырамыз? Битке алмастырамыз. Бұл жерде де көбейту амалы орындалады. Бірақ
бір байтымыз біздің 8 битке тең, сондықтан осы 1024-ті көбейтеміз 8-ге. Сонда бізде 8192 бит болады екен. Яғни 1 килобайтымызда 8192 бит болады. Түсінікті деп ойлайын бұл жер. Осы ретпен жасайсыздар. Бірден аудару жоқ, сондықтан рет-ретімен жасау қажет болады. Так, енді 1.5 килобайтты байтқа дейді, бұл жерде оңай. Жаңа бізде 1.5 берілген килобайт, 1.5 килобайт байтқа алмастыру керек. Бірден 1024, бір байтымыз 1024, сондықтан осыны көбейтеміз 1024-ке. Және сәйкесінше қандай сан шығады, сол бізде не болады? Бізде ол, так, сонша байт болады, яғни байтқа алмастырып жатырмыз. 1.5-ті 1024-ке көбейтетін болсақ, 1536 байт бар екен. Енді қараңыздар, 2048 байт деді. Оны килобайтқа алмастыру керек біз. Байт үлкен ба, килобайт үлкен ба? Әрине, байт кіші, килобайт үлкен, сондықтан бөлу амалын қолданамыз. Бұл жерде бізде 2048 берілген ғой. Және 1 килобайтта 1024 Так, осыны күтеміз қайда. 1024 мегабайт бар. Сондықтан осыны бөлеміз. Бұл жерде түсінікті деп ойлайын. 2048-ден бөлесіздер 1024-ке. Яғни, қандай сан шығады? 2 деген сан шығады. Яғни, 2048 байтымыз біздің 2 килобайтқа тең. Келесі қадамда 2 мегабайт бар. Және оны килобайтқа алмастыру керек. Бұл жерде де. Так, бұл жерде көбейту амалын орындаймыз, өйткені бізде мегабайт үлкен және килобайтқа алмастырамыз. Сондықтан 2048 деп жазсақ болады. Неге? Өйткені 1 мегабайтымызда 1024 килобайт бар, 2 мегабайт болғандықтан 2048 килобайт болады. Так, мұны 8190 дейді. Ой, 81920 бит дейді. Битті килобайтқа алмастырамыз. Бұл жерде де пайтапны жасаймыз. Яғни бірінші битті байтқа алмастырамыз. Кішіні үлкенге алмастырғандықтан бөлі орындалады. Сондықтан алдымен берілген 81920-ны 8-ге бөліп аламыз. Сол кезде бізде 1246. Бұл мегабайт. Әзірге мегабайт. Енді осыны килобайтқа алмастыру керек. Сондықтан осы шыққан санымызды тағы да 1024-ке бөлеміз. Өйткені 1 килобайтымызда 1024 мегабайт бар. Сонда бізде егерде 10240 шықты, соны 1024-ке бөлетін болсақ 10 килобайт. Яғни 81920 битіміз 10 килобайтқа тең екен. Келесі 1.5 мегабайт дейді, байтқа алмастырамыз. Бұл жерде де түсінікті деп ойлаймын. Көбейту амалы, яғни 1.5-ті көбейтеміз, бірінші килобайтқа алмастырамыз, ол бізде 1024. 1024 килобайт болған кезде ол 1536 болады. Енді оны байтқа алмастырамыз, оны тағы да 1024-ке көбейтеміз, өйткені 1 килобайтымызда да 1024 мегабайт бар. Сонда 1.5 мегабайтымыз 1.572.864 байтқа тең екен. Мынаны дәптерде өздеріңіз шығарсаңыздар болады. Міне жауабы осындай. Бастысы барлық ережелерді сақтап жасасаңыздар, бәрі оңай тез орындалады. Так, оқулықтың әрбір бетінде 40 жол бар дейді, әрбір жолында 60 символ бар дейді. Оқулықтағы ақпараттың өлшемін анықтаңыздар дейді. Яғни алдымен бұл жерде 40-ты көбейтіп аламыз 60-қа. Бұл болады бізде 240, иә. Так, 40-ты көбейтеміз 60-қа, бізде 24 и 240-мыз 2400 болады. Бұл бізде оқылың әрбір бетінде қарапыл, әрбір жолында 60 символ оқылықтағы ақпараттың көлемін сетеміз. Енді осы 2400-ді бір символымыз бір байтқа тең болатын болса, соған көбейтеміз, сәйкесінше 2400 байт ақпарат бар. Так, ақпараттың өлшемін анықтаймыз. Иә, 2400 байт бар. Так, жақсы, келесі тапсырмаға өтейік. Бұл жерде бізде так,
талдау деңгейі өз смартфоныңда барлық қорттарыңа жөні мен телефондарын сақтайтын ақпараттың көлемін анықтаңдар дейді. Бұл жерде енді өздеріңіз орындайсыздар, өйткені әркімнің смартфонында қанша аты жөні мен телефондарын санайтын ақпарат көлемі. Так, яғни есептейсіздер, қанша символ сиятын, соған сәйкесінше сізде қанша достарыңыз бар, аты жөні және телефон жазғанда қалай болады, сол бойынша есептеп шығасыздар. Жалпы есептеу жолын көрсеттім, я міне. Так, жинақтау деңгейі дейді. Егер 256 беттен, әр бетті 95 жолдан, әр жолы 80 символдан тұратын кітаптың сыйымдығы 2 гигабайт флешкаға жаса, флешкада қанша орын қалады дейді. Өте оңай, әр беті 95 жол дейді, значит 95-ті және 80 символдан тұрады дейді, соған көбейтеміз. Сәйкесінше бізде бұл жерде, так, 95-ті 82 көбейтетін болсақ, бізде 7600 болады барлығы символ. Так, 7600 символ болады. Әрі қарай, бізде кітапта 256 бет бар. Олай бұл соғысы 256 бетті 7600-ге көбейтеміз. Сәйкесінше, так, 95-ті 86-ға көбейттім, е? Так, 95-ті 80-ге көбейттім. Бұл жерде менде 7600 шығады. Оны 256-ға көбейтеміз. Так, бұл жерде жалпы кітапта 1 900 так, 45600 ақпарат бар. Бұл байт. Так, так, бұл жерде. Бұл ешқандай да байт емес. Осыны барып көбейткенде бізде байт болады. 45600-ді көбейтеміз бірге. Өйткені бір символымыз бір байт, соған көбейткенде бізде сәйкесінше 1 945 так, 1600 байт ақпарат болады. Енді не істейміз, бізде 2 гигабайт ақпарат бар дейді, алдымен бірінші осыны гигабайтқа алмастырамыз. Кішіден үлкендікке ауыстырғандықтан 945 бүтін 600-ді бірінші бөлеміз 1024-ке. Так, бөлу 1024, оны мен алдымен килобайтқа алмастырамын. Яғни осы берілген санды 1024-ке бөлу арқылы мен килобайтқа байтты алмастырамын. Значит, менде 1900 байт болатын болса, так, килобайт. Әрі қарай енді осы 1900-ді мегабайтқа айналдырамыз. Бұлда да 1024, яғни бөлінеді, олай болса 1.8 байт. Так, мегабайт. Яғни ақпаратымыздың көлемі 1.8 мегабайт. Енді бізде 2 гигабайт орын берілген. Соны есептеу үшін 1-ден гигабайтқа алмастырсақ болады. Олай болса, так, осыны еще бөлеміз 1024-ке. Сонда бізде 0.0001000 ақпарат бар. Сонда 2 гигабайт флешкаға жазатын болсақ, екі гигабайтты мына жерде дұрысы мегабайтқа алмастырып алу шығар. 2 гигабайт алмастыратын болсақ, онда 2048 мегабайт. 2048-ден азайтамыз. Бір бүтін 8 мегабайт. Яғни өзінше орын қалады. Жалпы 2048-ді 1.8 біздің жалпы ақпаратымыздың көлемі. Сонда бізде 2046 ма? Не осындай орын қалады екен. Немесе бұл жерде гигабайтқа да алмастырсаңдар болады. Так, жалпы түсінікті деп ойлаймын, иә. Яғни 95-ті не үшін 80-ге көбейттік, өйткені 95 жолдан тұрады және 80 символдан тұрады. Сол екеуін көбейтіп, жалпы бір бетте қанша ақпарат бар? 7600 ақпарат бар. Соны тауып алдық, содан кейін оны әр бетке көбейтті, яғни 256 бетке. Сонда бізде 1 945 000 шықты.
Енді 1,945 мың дегеніміз ол байт, сондықтан оны алдымен килобайтқа алмастырамыз. Килобайтқа алмастыру үшін 1024-ке бөлеміз. Сонда бізде 1900 килобайт болады. Килобайтты кейін мегабайтқа алмастыру үшін 1024-ке бөлеміз. Тоже. Сөйтсе 1,8 мегабайт шығады. Түсінікті деп ойлаймын. Әрі қарай, так, бағалау деңгейінде тағы да бір тапсырма берілген. Өлшемі 4000-1500 нүктеден тұрады. Әрбір нүктеге сонша түстен тұрады. Оны кодтау үшін 2 байт қажет. Берілген фотосурет қанша орын алады дейді. Так, кодтау үшін 2 байт қажет деген. Так, жалпы 4000-1500 нүкте болатын болса, ол бізде 6 миллионға тең болады, өлшемі нүктеден тұрады дейді. Әрбір нүкте сонша түстен тұрады. Яғни 6 миллион түстен тұрады болып тұр ғой. Оның кодтау үшін 2 байт қажет. Так, бұл жерде 2-ге кодтайтын 2 байт қажет болса, яғни 1 түске 2 байт қажет болып тұр ғой. Он екі миллион байт қажет, орын қажет болады сонда. Солай жазасыздар. Так, тапсырманың кішкене берілуі түсініксіз. Жалпы фотосуреттің өлшемі 4000-1500 нүктеден тұрады дейді. Бұл дегеніміз 9 миллион. Жоқ, 6 миллион. 6 миллион. Әрбір нүкте сонша түстен тұрады. Яғни бізде 6 миллион нүкте, сәйкесінше 6 миллион түстен тұрады. Оны кодтау үшін 2 байт қажет дейді. Яғни бір түс 2 байтқа тең болса, онда 12 миллионға тең болады. Сонда фотосурет 12 миллион байт орын алатын болып тұр. Міне осылай жазасыздар. Бүгінге осы тапсырма. Әр бөлім бойынша барлығын жеке-жеке түсіндірдім. Максимально толық түсіндіруге тырыстым. Сондықтан түсінбесеңіздер, сұрақтарыңыз болса, комментарияға қалдырып кетіңіздер. Видеоны лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар және достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.